Армысыздар, эфирде онлайн сұхбат. Бүгін бізде қонақта Кеген аудандық санитарлы-эпидемиологиялық бақылау басқармасының жетекші маманы Шырын Өзекбаева. Шырын ханым, менің даусым сізге анық естіле ме? Естіліп тұр. Сіздің де даусыңыз маған анық естіліп тұр. Аудандағы қазіргі эпидахуал қалай болып жатыр? Қазіргі кезде эпидахуал тұрақты. Осы эпидемиологиялық жағдайдың тұрақтылығы жаңағы Алматы облысы санитарлық дәрігерлік бас санитарлық дәрігерінің ең соңғы 32-ші қаулысы негізінде шаралар атқарылып жатыр. Бір қалыпты деп айтуға болады. Қанша адам ауырған сіздерде? Дәл қазіргі мынау кезде ауырып жатыр тіркелгендер. Тіркелгендер санына бізде бірінші сәуірден басталып тіркелді, 87 жағдай тіркелді. Осы күнге дейін, е? Иә, осы күнге дейін. 14 жасқа дейінгі балалар болды, 15 жағдай тіркелді. А, балалар, 15 бала ауырып жатыр ма сонда? Ауырды. Қазір бұларды жақсы жазылып шыққан. 14 медицина қызметкері тіркелді. 2 санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасының мамандары ауырды. 8 адам зейнеткер, 24 адам жұмыссыздар ауырған болатын. Осы өршу кезеңі бізде мамыр маусым айларында ерекше орын алды. Аудан аумағында жаңа Қазақстан Республикасы президентінің алғашқы жаңа төтенше жағдайды енгізу туралы жарлығына сәйкес шектеу шаралары күшейтілген мезетте Алматы облысы бас санитарлық дәрігер қаулылары негізінде аудандағы эпидемиологиялық ахуалға байланысты Кеген аудандық бас санитарлық дәрігерінің бірнеше қаулылары жарық көрді. Бетперде бағасы қанша болып жатыр сіздерде? Бетперде бағасы әзір бізде тұрақты. Аудан әкімдігі бетперде бағасын бекітті және белгіленген бағаны қатаң бақылауда ұстауда. 40-50 теңге аралығында. А, сіздерде арзандау екен. Барлығы 60 теңгеден асырмаймыз деп жауап қайырады. Қаулы негізінде қандай жұмыстар басталды? Жаңа сіз айта бастап едіңіз, осы қаулы бойынша жасап жатқан жұмыстарыңызбен таныстырып өтіңіздер. Қаулы бойынша біз Қазақстан Республикасы бас санитарлық дәрігерінің қаулысы негізінде және Алматы облысының бас санитарлық қаулылары негізінде жұмыс жасаймыз. Эпидемиологиялық ахуалға байланысты ауданда жаңа қаулы шаралары өзгертіліп отырылуы мүмкін. Біздің ең бірінші қаулыдан басталғанда жаңағы медицина қызметкерлері арасынан тіркелгендіктен жаңағы аудандық ауруханаға қаулы шығарылды, карантиндік шараларды күшейту бойынша ұйымдастырылған бірнеше ұжымдарға шығарылды. Ал енді қазіргі кезде бүгінгі күні осы қаулы негізінде біз мониторингтік группа менен жаңағы тексеру шараларын күшейтіп жатырмыз. Жаңағы сенбі-жексенбі күндері карантиндік талаптар қойылған жаңағы қоғамдық тамақтану ұйымдарына шараларды күшейтіп тексеру тәртібін ұлғайтып жатырмыз. Сіздерде аппарат тапшылығы болды ма бірінші кезеңде? Қанша аппарат бар? Жаңа өкпен желдету аппараттар туралы айтып отыр. Өкпені желдендіру аппараты бойынша бізде бірінші толқын кезінде көмектер көрсетілді және емдеу ұйымдары саласынан қосымша аппараттар алдымды, қазір жеткілікті. Қосымша жаңағы кислородный станция дейді ғой. Оттегі станциясы. Оттегі қамтамасыз ететін станциялар қосылып, ол 20 нүктеге қосылып отыр. 24 оттегі концентраты бар. 5 ЭВЛ аппараты бар. Алғашқы көмек көрсетілетін. Ал ауданда жұқпалы аурулар ауруханасы бар ма? Кегенде? Бар, жұқпалы аурулар ауруханасы қазіргі кезде дайын, ашылып отыр. Екінші толқынға жаңа әр нүктеге 50 койкаға жаңағы оттегі концентраты қосылып отыр.
25 койка дайын отыр. Сонымен қатар, тағда да қосымша койка жеткілікті. Мектептер қалай жұмыс жасап жатыр? Балалардың санитарлық жағдайы қалай қорғалған? Осыны түсіндіріп беріңізші, балаларға қауіпті болып жатыр дейсіз. Жаңа сіз айтып жатырсыз, сіздер жақта балалар да ауырған екен, иә? Бұл індетке шалдыққан екен балаларда. Иә, сізде аудан бойынша 37 мектеп бар. Оқушы санымыз 5414. Енді жаңағы аз комплекті қамтамасыз етілген мектеп саны 22. Ол 1949 оқушы бар. Ол жерде қазір мектепке барып оқып жатыр. Штаттық режимде? Қалған 10 мектепте, штаттық режимде оқып жатыр. Қалған 10 мектепте, яғни 3465 оқушы бар, 897 оқушы кезекші класс офлайнда оқып жатыр, қалған 2568 оқушымыз қашықтықтан онлайн сабақтарын жалғастырып жатыр. Балабақшашы, балабақшада балаларды қабылдау қалай жүзеге асады? Балабақшада жаңағы осы санитарлық талапқа, дезинфекциялық санитарлық талапты күшейту барысында қабылдап жатыр. 15 баладан аспайтын кезекші топтар ғана жұмыс атқаруда. Яғни топтан 15 баланы асырмауды сіздер қадағалайсыздар ғой, иә? Әрине қадағалап отырамыз. Енді бізде қыс енді басталып жатыр. Жиын терін науқанындағы егістік алқабындағы диқандарға қойылатын эпидталаптар қалай еді? Енді бізде көктемгі егіс алқабын кезінде жаппай жаңағы межведомство комиссияның құрамымен бірге түсіндіру жұмыстары өтті. Ол көктемгі егіс алқабы талапқа сай өткізілді. Қазір күзгі егіс алқабын диқанда сақтық шаралары сақталып, күзгі жаңағы алқаптардағы жұмыстар аяқталған болатын. Қазір бізде жалпы түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Енді сіздер қазір эпид жағдайды қадағалап отырсыздар ғой, және бас санитардың бекіткен қаулысы негізінде жұмыс жасайсыздар. Негізі қаулыны бұзушылық, карантин кезіндегі тәртіп бұзу жағдайы қандай жағдайда көбінесе тәртіп бұзат азаматтар? Енді жаңа біз аудандық бас санитарлық дәрігердің қаулысы шыққаннан кейін міндетті түрде жаңағы тиісті орындарға ақпараттандырамыз, қаулымен таныстырамыз, азаматтарға таныстырамыз, жаңағы мамандар жұмыс істеп жаңағы әр сала бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Мұнда бізде жаңағы карантиндік шаралар 100% сақталады деп айтпай, мен көшеде маскасыз жүру, дүкенде маскасыз жүру, сауда орындарында маскасыз кіру сондай орын алып жатады, келеңсіз жағдайлар. Ол бойынша жаңағы мониторингтік топ бар ауданда. Мониторингтік топ тексеру жұмыстарын жүргізеді, наряд толтырып жаңағы тиісті орынға өткізеді. Сол бойынша біз ақырай жұмыс жасап, ұлғайтамыз. Жұмыс жасап, ұлғайтамыз деп айтып отырсық, енді мониторинг топтардың есебі сіздердің алдыларыңызда жатыр, көріп жатырсыздар. Қай салаға көбінесе жаңағы айыппұл салынып жатыр, өзі бір халыққа айтатын бір ескертулеріңіз болса дегенім ғой, бір нақты. Қай салада көбінесе тәртіп бұзылып жатыр дегенім, сол жиын тойлар әлі де өткізіліп жатыр ма, осыны тарқатып айтып өтіңізші. Жиын тойлар біздің ауданда қазір осы мониторинг топтың жұмысының арқасында ол орын алып жатқан жоқ. Түсіндіріліп келді осы наурыз айынан бер қарай. Ондай енді жаңағы бетперде шараларын, бетперде тағу шараларын жаңағы іске асырмай отыр азаматтар көбінесе. Қоғамдық орындарда, сауда нүктелерінде, саудагерлердің өздері тәртіп бұзып жатыр.
жаңағы орна бетпердесіз не жасап жатыр жаңағы сауда жасап. Мемлекет қызметкерлердің 60-40 жаңағы пайызды сақтауы қаулыда айтылған. Осы жөнінде сіздерде ауданда қандай мемлекет қызметкерлер қашықтан жұмыс жасап жатыр тоқталып өтсеңіз. Қаулы бойынша жаңағы осы қашықтықтан жұмыс жасау түсіндірілген болатын. Қазір бізде аудандық аурухананың қызметкерлері қашықтықтан жұмысқа ауыстырылып жатыр. 80%. Көбінде. Яғни сіздерде 80-де 20 ғой, тіпті 60-да 40 емес, иә? Иә. Ал әкімдік қызметкерлер ше? Әкімдік қызметкерлерден де 20% қашықтықтан жұмыс жасайды. Дәрі қоры қалай ауданда? Дәрі қоры қазір жеткілікті, жаңағы қолданыс құралдары да жеткілікті, жаңағы барлық шаралар жүргізіліп, уақытылы алынып отыр. Қайдан аласыздар дәріні? Ауданға қайдан жеткізіледі? Емдеу СК фармациядан. Келісім шарт арқылы жеткізіліп жатыр ма? Иә, келісім шарт арқылы. Яғни бірінші толқында біз енді дәрі деген сұрақты қойып отырған себебіміз, бірінші толқында қарапайым дәрілердің өзі табылмай қалды ғой. Екінші толқын қалай болатынын білмейміз. Дәл қазір әлем үшін, әсіресе біздің ел үшін екінші толқын деген тіркес, ол COVID деген сөзден де өте қауіпті болып тұрған сөз тіркесі. Сондықтан сұрап атқаным ғой, екінші толқын кейбіреулер басталып кетті дейді, кейбіреулер әлі басталған жоқ дейді. Соған біз дайындығымызды дәрінің мөлшерімен, дәрінің жеткіліктігімен салыстырмалы түрде көрейік дегенмін ғой. Сондықтан дәрі қорын сұрап жатқан осы себеп деді. Әрине, қазір аптекаларға да, дәріханаларға да қажетті дәрілер қамтамасыз етілмей, халық жаңағы ала алмай қажетті дәрісін қысылған болатын. Қазіргі кезде аптекаларға да бізде қадағалау жүргізілуде, емдеу ұйымдарының дәрі қоры жеткілікті екінші толқынға. Шырын ханым, алғашқы осы көктем кезінде індет туралы біздің ақпаратымыз көп болған жоқ қой. Адамзат баласы бұл аурумен бұрын ауырып көрген жоқ. Сол кезде жаңағы сақтану шараларының арасында бетпердеден бөлек жаңағы қолғап кию бар еді. Бірақ қазір қаулыдан да біз қолғап киюді онша байқамаймыз, және қолғап киіп жүрген адамдарды да біз көшеде көп кездестірмейміз. Жаңағы талап еткен кезде бетперден ғана талап етеді. Бұның себебі неде? Қолғап кию қажет емес па? Қолғап кию күнделікті тұрғындарға қажет емес деп ойлаймын. Себебі енді цон қызметкерлері, халыққа қызмет көрсету орындары, Қазпошта цон қызметкерлері, банк қызметкерлеріне талап қойып отырамыз. Ол кісілер жаңағы қолғап кию арқылы қызмет жасап жатыр. Сіздің мамандығыңыз дәрігер ғой, иә? Эпидемиолог дәрігер. Мен осы эпидемиолог дәрігерден сұрайын деп жүрген сұрағым бар еді. Негізі біз бұрын бұл аурудың симптомдары деп арнайы бір кез келген ауруды алып қарайтын болсақ, ода симптом бар. Бірақ біз биылдан бастап симптомды және симптомсыз деген тіркесті еститін болдық. Неге COVID симптомды және симптомсыз болып екіге бөлінеді, және симптомсыз ауруға қарағанда симптомы бар адамның жаңағы қалай ажыратуға болады, бірден ажыратуға бола ма, және қайсысы қауіптірек, осыны бір маман ретінде таратып айтып беріңізші. Енді бізде осы 87 жағдай тіркелгеннің ішінде симптомы бар науқастарымыз 25 болды да, симптомсыз вирус тасымалдаушылар 62 жағдай тіркелді.
Симптомды вирус тасымалдаушы және симптомсыз екеуін бір-бірінен қалай ажыратасыздар? Симптомды вирус тасымалдаушылардың күдікті белгілері болады. Жөтел, температурасы болады, дене қызуы 37-ден бастап 39 градусқа көтеріледі. Ентігу, түшкіру, жөтел белгісі симптомдық белгілер бар болып есептелінеді. А симптомсыздар? Симптомсыздардың ешқандай жаңағы күдікті белгілері болмайды. Оларда онда қалай тауып отырсыздар сіздер ауру екен? Дертке шалдыққан қайдан білесіздер? Ешқандай күдік жоқ, жүре береді мысалы. Ал жаңағы симптом барларды түсінуге болады. Олар сіздерге қоңырау шалады, жедел жәрдем шақырады, ыстығы көтеріліп тұр, содан кейін сіз бірден ПТР тест аласыздар да тексеріп қоясыздар. Ал симптомсыздарды қайдан тауып алып жатырсыздар? Маған соны түсініксіз да? Симптомсыздарды сол ПТР тест арқылы анықталып жатыр. Енді олар сау жүрген адамдар барып мен ПТР тест тапсырайын деп айта ма, әлде қалай оны анықтап атсыздар? Я, мен оны білем, сіздер кез келген ковидке шалдыққан адамды тест арқылы қоясыздар ғой. Ковид бар екен, жоқ екен, тестпен анықтайсыздар, иә? Енді жаңағы мен айтқан симптомды адамдарды табу оңай. Жаңа өзіңіз айтқан сияқты белгілер болады, ол сол белгі болғаннан кейін енді қасындағы адамдар күдіктенеді, дәрігер шақырады деген сияқты. Ал симптомсыздар ол жүре береді, оны қайдан тауып атсыздар? Бұл жаңағы контакт ретінде тексеріледі, профилактикалық мақсатта тексеріледі. Жаңағы бас дәрігердің қаулысы негізінде тексерілетін азаматтар бар ғой. Жаңа профилактикалық мақсатта тексеріледі. Профилактикалық мақсатта тексерілген адамдар көбінде симптомсыз анықталып жатыр. Ал симптом белгілері бар науқастар өздері қаралып анықталуда. Шалғай, сіздерде жаңа өзіңіз айтып отырсыз, 87 деп нақты мысалмен келтіріп өттіңіз ауруға шалдыққандарын. Соның арасында шалғай аудан орталығынан алшақта жатқандар бар ма? Әлде көбінесе аудан орталығы тығыз орналасқан жерден табылды ма? Тығыз орналасқан жер біздің өзі кеген ауылынан табылды. Ал Шалғайдағы ауылдардың жағдайы қалай болмақ? О жақтағы егер ковид анықталып жатса, немесе өзінің ковид екенін білгісі келетін азаматтар қалай жасау керек? Не істеу керек? О жақта да жаңағы медицина қызметкерлері бар ғой. Түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Жаңағы күдікті науқастар болса, бірден ауданға жібереді. ПТР тест арқылы тексеріп отырамыз және санитарлық ағарту жұмыстарын күшейтіп отырады. Медицина қызметкерлерінің арқасында жаңағы медпункттар бар, фабтар бар жан жақта, Шалғай аудандарда. Пока өзі осы мерзімге дейін өзі Шалғай аудандардан тіркелген жоқ, аудан орталығының азаматтары алды. Қазір енді бізде негізі бұрын COVID деген ауруды білмей тұрған кезде біз тұмаудан сақтанатын кез болатын, е, осы кез? Тұмауда енді қазір шаралар жүргізіледі. Тұмауға қарсы екпе туралы түсіндірме айтып өтіңізші. Қазіргі өзі COVID кезінде тұмауға қарсы екпе бізде 42 айының басынан басталынады. Жаңағы тиісті контингенттерді подбирать етеміз жаңағы. Енді жүкті әйелдер мысалы, медицина қызметкерлері, группа рискадағы адамдарды, олар бірінші ретте жаңағы тұмауға қарсы екпен, бірінші кезекте екпен алу керек. Мұны эпидемиологиялық маусым кезінде басталады осы октябрь айының басында. Жаңағы жоспарланып қараша айының басына дейін екпе алып бітеді. Жылдағы осы аралап жүргізіледі осындай тұмауға қарсы.
Қазір енді COVID кезінде сол екпенің өзін ектіру деректері қалай бас тартып жатқандар бар ма? Егер бас тартқан кезде сіздер қандай түсіндіру жұмыстарын жүргізесіздер? Енді тұмаудың бұрыннан келе жатқан вакцинасы бар ғой, жаңағы грипке қатысты. Осы вакцинаны ғана қазір қолданып отырмыз халық арасында. Жоқ, енді халық арасында қолданғанда халықтың барлығы жаппай екпе ектірейік, сонда тұмаудан сақтанамыз демейді. Оның арасында да қарсылық білдіретіндер, бас тартатындар бар. Жаңа сіз айтқандай, ең негізгі сақтау керек топтардың өзі де оны түсінбеу мүмкін. Сол кезде сіздер қандай жұмыс жүргізесіздер деген ғой, екпенің барлығы алып, маған екпе салып беріңіз деп адамдардың барлығы олай жасамайды ғой. Біз білетіндей көбісі бас тартады мысалы екпеден. Тек қана тұмауға қатысты емес, жалпы екпеден бас тартатындар көп. Екпеден бас тарту бойынша жаңағы дөңгелек үстел өткіземіз, ұжымдық жиналыстар өткіземіз. Неғұрлым екпеден бас тартпауға жаңағы түсіндірме жұмыстары күшейтілуде біздің ауданда. Енді бұл екпеден бас тартқан енді көп адам жоқ, тиісті контингенттер өз екпелерін алып жатыр. Егер біз қазір күллі адамзат қазір COVID-19-дың вакцинасын, яғни COVID-19-ға қарсы екпені күтіп отыр. Солай ғой, келісесіз ғой маман ретінде? Иә. Егер осы екпе шықса, алғашқылардың бірі болып салдырар ма едіңіз өзіңізге? Оны жаңағы енді әлі шыққан жоқ қой, оны үш айдан кейін жаңағы антитела вырабатывать етіледі ғой денеде. Екпенің жаңағы қауіпсіздігіне қалай алуға болады деп ойлаймын. Ойланып көресіз, иә, бірақ толық әлі жауап бере алмайсыз, салдырам ба салдырмайын ба, бірақ ойланып көресіз. Екі жақты пікір бар сізде, дұрыс қой менің түсінгенім? Шырын Өзекбаева, сұхбат бергеніңізге рахмет. Сізге алғысымызды білдіреміз. Тезірек әлем болып, ел болып осы індеттен құтылайық. Құрметті көрермен, сіздер онлайн сұхбат бағдарламасын Жетісу арнасынан тамашаладыңыздар. Бүгін бізде қонақта Кеген аудандық санитарлы эпидемиологиялық бақылау басқармасының жетекші маманы Шырын Өзекбаева болған еді. Аман, сау болайық.